Алматыда «Қазақ хандығы тарих толқында» атты жаңа кітап жарық көрді. Тұсаукесері ұлттық кітапханада өтті. Еңбектің авторы тарих ғылымдарының кандидаты Нұрлан Атығаев. Бес бөліктен тұратын ғылыми еңбекте «Қазақ хандығының құрылу барысы мен тарихи кезеңдері» жазылған. Автор кітапты Иран Ислам Республикасы, Түркия кітапханаларында сақталған қазақ тарихына қатысты мәліметтерге сүйеніп жазған. Нұрлан Атығаевтың «Қазақ хандығы тарихын зерттеп жүргеніне 20 жылдан асыпты». Ал бұл еңбекті жазуға Әлі қазақ хандығы тарихы әлі де жазыла береді. Әлі ғылыми зерттеулер шыға береді. Себебі қазақ хандығы бойынша деректер әлі көп. Олардың көп әлі ғылыми айналымға енбеген. Бұл кітап оның мақалаларының жинақтан. Мақалаларының көбісі деректерге сүйенген. Директор болғанда парс тілінде жазылған. Білікті маман болу үшін ол әуелден жазба директорды қолдану керек. Жазба директорды қолданғанмен оны сөйлеткізу керек.